Үкметтің жұмысына жаңа серпін беру керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкімет отырысында осылай деген еді. Президенттің қойған межесі бойынша 2029 жылға қарай экономикамыздың көлемін 450 миллиард долларға жеткізу. Ішкі жалпы өнімнің жыл сайын кемінде 6%-ға өсіру міндеті тұр. Сондай-ақ макроэкономикалық көрсеткіштермен қатар халықтың нақты табысы да қарқынды түрде артуы тиіс. Жетісу облысының тұрғындары президент шешімін қолдайды. Спорт ардагері Жұмахан Күзбаев үкіметтің жиі отставкаға жіберілгені дұрыс деп санайды. Кір көтеру спортынан әлемнің 6 дүркін чемпионы, парасат және құрмет орденінің иегері бұл президенттің ықпалды парламент есеп беретін үкімет қағидасын іске асыру үшін қажет дейді. Біз Жетісу облысының спортшылары Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңа бастамаларын толығымен қолдаймыз. Смайловтың кезінде де бір жақсы кездері болды. Олана балаларымыздың шотына да ақша түсіп жатыр. Оған да қуанып жатырмыз. Әттегенай деген жерлерде болды. Өйткені мына бізде спортымыз қазір ақсап тұр. Азия ойындарында 10 алтын медаль алдық. Есебі ғана олимпиадалық. Өте төмен нәтиже. Жаңадан құрылып жатқан жаңағы өкметімізге зор үміт артамыз.